Ұстаз. Осы сөзде қанша жатыр ұлылық, осы сөзде таусылмайтын жылылық. Әл-Фараби, Ыбырайым мен Ақанды осы сөз қойған бізге ұлы қылып. Ұстаз шебер қисықтарды жөндейтін, тентектерді ақылменен емдейтін. Болса дағы малға кедей өмірде, бар байлығым шәкірттерің сендейтін. Құрметті филология факультетінің ұстаздары, сіздерді келіп жеткен мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймыз. Ұзақ өмір, қажымас қайрат, талмас қанат тілейміз. Если б не было учителя, то и не было б, наверное, ни поэта, ни мыслителя, ни Шекспира, ни Коперника. И поныне бы, наверное, если б не было учителя, неоткрытые Америки оставались неоткрытыми. И не быть бы нам икарами, и никогда б не взмыли в небо мы, если б в нас, его стараниями, крылья выращены не были. Без его бы сердца доброго не был мир так удивителен, и потому нам очень дорого имя нашего учителя. Құрметті ұстаздар, мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. ұлттық университетінің филология факультетінің 1-ші курс студенті Бекеш Ақниет Нұрболатқызы. Барлық ұстаздар қауымын келіп жеткен мерекесімен шын жүректен құттықтай отырып, отбасыларыңызға амандық, дендеріңізге саулық және мол шығармашылық табыс тілеймін. Ұстаз деген жарық күні ғаламның, ұстаз деген анасы ғой адамның, бүкіл әлем мойындайды еңбегін, сен де одан адам болып жаралдың. Ұстазыңды түсінгін сен тереңнен, бар әлемге еңбегімен еленген, сенің бағың өрге қарай өрлесе, ол да бірге қуанышқа кенелген. Сол арқылы сен де өмірді жалғадың, ізгі іс қой ұстаз тілін алғаның. Мақтап алсаң ұстаздардың алдында, ол өзіңнің орындалған арманың. Ұстаз сөзін айтып жүрдік ән қылып, одан басқа жүрген кім бар жанды ғып. Ұстаз деген ұлылардың ұлысы, қасиетті бас иелік мәңгілік. Hello everyone, happy Teachers' Day, our beloved teachers. Thank you for your patience and dedication, for the ability to share your knowledge with us. Thank you for giving us your time, for giving us your talent and worrying about our future, trying to make it bright. Thank you for everything. I wish you happiness and health. Білім апсаяңда өткердік сан жылдар, өткердік сан жылды, қызықтап ән жырды, балқыды гүл қала, мәпелеп тербеткен қиялдың қанатын,
қияға серметкен. Аттандық сапарға, көңілде мол арман. Аттандық сапарға, тосады жол алдан. Қалайша қиямыз, ұшырса оямыз, біздерді тосады туған ел қошағы. Біз таптық білімге, өмірге жан арман, қимастық көңілден, жас келді жанарға, қоштасар кез келді, қия алмай барамыз, достарым сіздерді, қия алмай барамыз. Аттандық сапарға, көңілде мол арман. Аттандық сапарға, тосады жол алдан. Қалайша қиямыз, ұшырса оямыз, біздерді тосады туған ел қошағы. Аттандық сапарға, көңілде мол арман. Аттандық сапарға, тосады жол алдан. Қалайша қиямыз, ұшырса оямыз, біздерді тосады туған ел қошағы. Біздерді тосады туған ел қошағы. Құрметті ұстаздар, сіздер шәкірттеріңізді тәрбиелеп, оқытуда талмай еңбек етіп, біліммен сусындатып, еліміздің дамуына атсалысып келесіздер. Соңғы 10 жылдықта білім жүйесінің нәтижелі де қарқынды болуы мына отырған сіздердің арқаларыңыз. Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің демекші, сіздер де ұлағатты өнегелі ұстаздардан жақсы шәкірт шығатыны сөзсіз. Бүгінгі мерекелеріңіз құтты болсын. Жайнаған гүлдей құрбым сен, жағада тұрдың сен. Жаз еді көгіңде, қайдасың бұл күнде. Сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Алдыңда бір бақыт, тұрғандай тіл қатып, толқынға қарап ойлана, әлдеттің жайғаны. Жаз еді көгіңде, қайдасың бұл күнде. Сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Сен іздеп арманым, сыр бойын шарладым. Нұр шашып көзіңнен, бір нәзік сезіммен, жібектей шашың толқында,
Меня зовут Диас Зинурин, выпускник ЕНУ 2015 года. Хотел бы поздравить преподавателей кафедры теории и практики иностранных языков с праздником. I would also love to present to your attention a short poem written by Robert Burns that's called Plowman. As I was wandering one morning in spring, I saw a young plowman so sweetly to sing. And as he was singing, the words did he say, "There is another life of the plowmans in the months of sweet May. The love rock in the morning she'll rise from her nest and mount in the air with the dew on her breast. And with the merry plowman she'll whistle and sing, and at night she'll return to her nest back again." I'm pretty sure that the analogy is clear here. Every teacher is a plowman because both sides, teachers and plowmen, reap what they sow. As the icing on a cake, I would love to, beautiful phrase of an unknown English author, to hover over the extolment. That goes something like this. Angels can fly because they take themselves lightly. I hope that we all learn how to take ourselves lightly and thus learn how to fly. All the best to you, congratulations, and Godspeed. Hello teachers and former colleagues. I'd like to take this time to wish all teachers and staff of Eurasian National University a happy Teachers' Day. Teaching is one of the oldest and most noble professions out there, and for that it deserves its recognition. As continuing to impart knowledge and skills on students deserves more than just a praise. So keep up the good work, and I hope to see you soon. Goodbye. Сезіміңе жүрдім талай сенбей, дегеніңе жүрмін талай көнбей. Сеніміне кіру қыздың мендей бар қалауым. Жараладым жүректі бірақ, таусылмай-ақ қойдым мен де сұрақ. Сонда да сен жүрсің маған шыдап, таң қаламын. Солай ма, сұлу қызды көндіру олай ма? Сұрап тұршы халімді, кішісі жанымды, жігітім жарай ма? Мұңай ма? Сезімді құрай ма? Приветствую, уважаемые коллеги, дорогие преподаватели. Меня зовут Каргашев Расул Каргашевич. Я являюсь выпускником Евразийского национального университета, филологический факультет, кафедра теории и практики иностранных языков, выпуск 2012 года. Хочу поздравить своих преподавателей с наступающим праздником, с Днем Учителя. Обучаясь у вас на протяжении 4 лет, я понял, что преподавательская деятельность, она очень сложная, многогранная, но тем не менее интересная. В связи с этим хочу пожелать вам творческих успехов, чтобы ваши занятия всегда были интересные, увлекательные, креативные. Хочу пожелать вам крепкого терпения, поскольку бывает очень сложно
в некоторых моментах. Закончив университет, я и сам пошел по вашим стопам, стал преподавателем. В данный момент преподаю английский язык в университете Казгю. И ни капли не жалею о том, что пошел в эту сферу и двигаюсь параллельно вам. Очень рад, что теперь мы коллеги. До сих пор, несмотря на то, что прошло 8 лет с моего выпуска, мы поддерживаем связи, общаемся с преподавателями, и это не может не радовать. Крепкого вам всем здоровья, личного счастья и благополучия. Всего доброго. Dear teachers, thank you for all you've done for us all. Away we go, but we know we'll think of you every step of the way. We will always love you. We'll always love you. Oh, darling, you. Bittersweet memories, that is all we've taken with us. Be happy, please stay safe. We all know we had to go different ways, and we will always love you. We'll always love you. We hope life treats you kind, and we hope you have all you dream